Оңтүстік Корея елінде 12-ші паралимпиада ойындары жалғасып жатыр. Біздің спортшылар биатлон жарысынан жақсы нәтиже көрсеткенмен әзірге қоржынды медальдармен майлай қоймады. Шаңғы жарысында екі жерлесіміз бағын сынады. 12 шақырымға жүгіруден мәре сызығын Александр Герлец 6-ші, ал Сергей Усольцев 11-ші болып кесті. Еске сала кетейік, Александр Герлец наурыздың 12-сінде 20 километрге де шаңғымен жүгіруді 4-ші болып келген. Осылайша теріскейлік 1994 жылдан бері бір жаңармаған отандық паралимпиада құрамасының нәтижесін жақсартты. Осы үшін теріскейлік спортшыға мемлекеттен 30 000 ақш доллары көлеміндегі сыйлықақы тағайындалды.